Сәлем, достар! Сендер бізді танисыңдар ма? Біздер қан қызы боламыз, жәндік түріне жатамыз. Қоңыздардың тобымыз, сүп-сүйкімдіміз. Қараңыз. Мен қызыл түсті қан қызымын. Ал мен сары түсті қан қызымын. Біздер түрлі түстіміз, нүкте толы үстіміз. Достар, біздер өсімдікті, гүлді өсірмейтін зиянкестерді жеп қоямыз. Біздер болмасақ, гүлдер де, өсімдіктер де өспейтін еді. Біздің көзіміз қырағы болмаса да, мұртымыз иіс сезгіш. Және мұртымыз дыбысты да тез естіп қояды. Достар, сендер гүлдерді жақсы көресіңдер ме? Оларды қорғайсыңдар ма? Достар, менің мұртым бір дыбысты сезіп тұр. Ал менің мұртым жаман бір иісті сезіп тұр. Біз кеттік, достар. Анау тұрған әдемі гүлді өсірмеу үшін зиянкес жәндіктер келе жатқан сияқты. Оларды қорғауымыз керек. Сау болыңдар, достар.